Облыста кітап сүйер оқырман көбейіп келеді. Әдебиетті жанына серік еткендердің көшін мектеп оқушылары бастап тұр. Небәрі 10 жастағы жас оқырмандар бүгін облыстық балалар кітапханасында бас қосты. Олар балалар әдебиеті қаламгерлерінің шығармашылығымен танысып, тың деректер алды. Сюжеттен көрейік. Жас өрендердің кітапқа деген ынта жігері жоғары. Бүгін олар облыстық балалар кітапханасында балалар әдебиетінің қаламгері Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығымен танысты. Жас оқырмандар тәрбиелік шарада викториналық сұрақтарға жауап беріп, білімдерін шыңдады. Мұзафар Әлімбаев ол ақын. Ол бізге көп деген кітаптар шығарыпты. Біз оларды оқыдық. Бізге қатты, өте қатты ұнады. Біз Мұзафар Әлімбаевқа көп рахмет айтамыз. Балалар кітапханасында мұндай тәрбиелік сағаттар жиі өткізіліп тұрады. Басты мақсат оқушылардың білім деңгейін нығайтып, қаламгерлердің өмірбаяндары мен шығармашылығына саяхат жасау дейді ұйымдастырушылар. Мұзафар Әлімбаев атамыздың кітаптарымен, шығармаларымен, өмірбаянымен жалпы толықтай таныстырылды. Яғни бұл кітаптар жасөспірімдерге арналған, жеңіл тілде жазылған. 23-ші жылы бізде Мұзафар Әлімбаев атамыздың 100 жылдық орай кештер өткізілді. Яғни сол өткізілген кештермен бүгінгі өткізілген шарамыздан өте бір дұрыс мағлұмат алынды деп ойлаймын. Облыста кітап құмар жастар көбейіп келеді дейді мамандар. Бүгінгі өткен оқырмандар жиынына 20-ға жуық оқушы қатысты. Кітапхана ұжымы алдағы уақытта мұндай бағдарламалардың санын көбейтпек. Нұржол Жақсылық, Артур Бытпанов, жаңалық қызметі.